İmandылық, ызгілік пен тазалық бастау Алагөл ауданы Жанама ауылында мешіт ашылды. Осыған дейін бұл елді мекенде құлшылық құтқан аса мүлде болмаған. Алғаш рет азан шақырылып, намаз оқылды. Құлшылық құтқанасы ауылдың кіреберісінде орналасқан. Мыңға жоқ тұрғыны бар айдынды өлке жұртшылығы Алла үйінің салынуын көптен күткен. Енді ақсақалдар ауылдан азан дауысы естіліп, жамағат жұманы мешітте оқитын болды деп қуануда. Ауыл тұрғындарының асыға күткен жанама мешіті ашылып, халық игіне қолдануға беріліп, аудан, ауыл жамағаты үлкен қуанышқа бөленуде. Жастарды мейірімдікке, имандылыққа тәрбиелеуде. Дінімізді, ұлттық салт-дәстүрімізді насихаттауда. Жаңа мешіт 150 орынға шақталған, жанында 250 орындық қатымханасы бар. Құлшылық үйінің ірге тіктеп бой көтеруіне ауыл азаматы белгілі кәсіпкер Нұрлан Белгібаев ұйытқы болған. Марқұм өз ісін аяқтай алмаса да артынан қалған жары мен балалары әкесін жалғапты. Енді мешіт іші жамағатқа толса деген тілекте. Жолдасым Нұрлан осы Жанама ауылының халқына осы мешітті тарту етемін деп басын бастаған еді. Сол енді аяқтай алмай дүниеден озып кетті. Соның ісін мойнына қарыз болмасын деп аяқтап міне халқына тарту етіп жатырмыз. Мұсылман халқы далада намазын оқымасын деген бір тілегі болған болатын өзінің. Мешіт алған жердегі үй дейміз ғой. Бұл имандылық ордасына халықтар келіп өшірде жастар әсіресе рухани тәрбие алып, білім алып, құлшылық қылатын орын. Енді мешіті бар ауылдың ұлы иманды қызы ибалы дейді, қазақтың қанатты сөзі бар. Осы ауыл міне ашылып, ұлдары иманды, қыздары ибалы болып өссін деген тілегіміз бар. Мешіт айналасын абаттандыруда ауылдағы ел жақсылары да қолғабыстарын аяп қалмаған. Сөйтіп бірліктің арқасында бітімді нысан бой көтерген. Айта кетсек, бүгінде Алакөл өңірі бойынша 32 мешіт жамағат үшін жұмыс істеп тұр. Жанат Тұрлыбек, Жасын Шымкенже, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан.